Аталған жерлерге қонақ үйлерде, ас үйлерде тігілген екен. Іштері де реттеліпті. Әр үйдің күтуші жігіттері өз үйлерінің жанынан табылды. Үй басына екі босағаға, екі үлкен саба орнаған екен. Абайдың артынала ілесе келіп жатқан қымызшылар үлкен-үлкен мес пен сүйретпелерді толтырып әкеп, жаңағы сабаларды кесек-кесек күрпілдетіп пісіп жатыр. Ұлжан да өз міндетіне сыбана кірісіпті. Ол ас ұшағын қазбаланың суына жақындатып қаздырып, мал сойғызуға кіріскен екен. 20 шақты жігіт биелерді ақтармалап сойып жатқанда, Ұлжан тағы бір топ жігіттерді алып, 20 қойдың 10 шақтысын қазбаланың жағасына апарып, әр жерде қалың-қалаң от жаққызып, үйіткізіп жатты. Мұнсы ас пен тойда көп қонаққа істелмейтін сый. Бірақ Ұлжан семіз жылқы еті мен жас қойдың етіне үйткен қойдың дәмді құйқасын да араластырмақ болды. Бенет те болса, абай үйлерінің ажарын арттыратын болды. Дәл нағашылардың ішіндегі үлкендеріне арнап, екі кебеже сүрді әкелгізген. Қыстан қалған бар ескі иіс осы болады. Қонақтың бәріне жеткізе алмаса да ең елеулі тобына өзге астардың дағдысынан бөлек сары ала тартқызбақ. Абай тіккізген үйлер қазірде бұл өлкедегі қонаққа арналған үйдің бәрінен оқшауырақ. Тысы да, іші де өзгеше боп айдынды көрінді. Ең сый қонақтардың түсуіне арналған жарастығы мол үй боп тұр. Сүйіндік пен Байдалы бұл үйлердің рет ажарын көріп, ас ошағының басына келіп, аттарына түсіп, Ұлжанмен амандасты. Елден ерек қамдары да әбден танып, іштерінен ырза болысқан. Байдалы атына қайта мінер кезде, Ұлжан азырақ тоқтатып, оңашалап алды. Тамақ пен күтімі бір басқа ғой, ертең ат шабады, балуан күреседі, әр алуан бәйгелер бар. Түйе бастатқан тоғыздан бәйге шығарыпсыңдар, жақсы екен. Ағайынның аянып қалатын жер емес қой. Менің балам ол үлестеріңнен де қалмайым дейді. Соның ақылымен мына бір бұйымда келіпем деп, қалтасынан жібекке оралған бір кесек түйін алды да, Байдалыға ұсынып тұрып, бәйгенің бір тоғызының басуысы болсын деді. Бергені үлкен кесек күміс, тай тұяқ болатын. Осы күні малдар тегіс сойылып болып, азық түлік ас үйлерге әбден жайғасқан шақта, екінді кезінде қазбалаға қалың қонақтың алды ағылып жете бастады. Байдалы, Сүйіндік, Ызғұттылар қонақ үйлердің орталық жеріндегі биікше төбенің басына шығып, келушілерді тосып тұрғалы бір талай уақыт болған. Қонақтар төрт тараптың бәрінен 40-50-ден, 20-30-дан лек-лек боп, аттарын жай-жай бастырып жылжып келе жатыр. Әр топтың алдынан келеші күтушілер шауып шығып, сәлем беріп, жөндерін біліп, үлкендер тұрған төбеге қарай бастайды. Дағды бойынша шетелдің сый қонақтары әуелі ас иелеріне сәлемдесіп, асқа береке тілеп барып, қонақ үйлерге түсу керек. Күтушілер болса, әрқайсы өз үйлеріне алатын қонақтардың руларын алдын ала біледі. Абай жігіттері Жиренше, Ербол, Базаралы, Мырзахандар да сол қонақ тосушылардың тобында жүр. Абай өзі қонақ үйлерінің қасында 40-30 жігіттермен жетісу жағының қонақтарын тосып тұрған. Басында жүздеп келген қонақтар күн батар шақта мыңға жетіп, одан тасып барады. Жігітек, Көтібақ, бөкеншілер тіккен үйлердің бір талайы өз қонақтарын қабылдап қарсы алып жатыр. Абайдың қонақтары ымырт шабылар кезде ғана көрінді. Бөжейдің шешесімен туысқан нағашы ағасы ақ сақалды, келбетті қарт екен. Соның өзі кепті. Ол төбе басында өзге қонақтардан бөлекше белгі жасап, атынан түсіп, барлық үлкендермен құшақтасып амандасты. Қасындағы жиыны мол. Жетісудан келе жатқан семіз Найман, Жалайыр, Матай, Сыбан да тегіс осы кісінің маңында екен. Алды сол нағашының тобы. Олар 50-60 кісі. Солардың артынша Найман тымақты қалың топтар қауырт көріне бастады. Нағашы тобы мен артқаттылардың бәріне жататын үйлерін көрсетпек боп, Ызғытты Сүйіндік алға түсті. Нағашылар жақындасып келгенде, абайлар барлық жігіттермен сәлем беріп, түсіріп алысты. Ақсақал нағашыға Сүйіндік абайды таныс етіп, Құнанбайдың баласы екенін айтты. Абай, қош келдіңіз нағашы деп, қол қусырып тағзыммен қарсы алған. Барлық мол үйлерден мынау 10 үй өзгеше оқшау тұрғанын қонақ атаулы аттарынан түспей тұрып ерте таныған еді. Бұл үйлерге өздері түспей басқа жерлерге орналасқан қонақтар анау бөлек үйлер кімге арналған? Онда кім қабылдайды екен десіп сұраса бастағанды. Сол ретте ол үйлер Құнанбай баласы тіккізген бөжейдің нағашы жұртына арнап тіктірген үйлер екенін де білісіп қалған. Ақсақал нағашына қасындағы үлкендірек кісілермен іріктеп отырып, абайлар дәл ортадағы ең жасаулы үйге кіргізді. Өзге топтарында дамыл көрмей қарсы алысып, қатар үйлерге кіргізіп жатқан. Нағашылар бәйгеге қосқалы бір баран,
екі қылаң жүйріктерін әкепті. Құйрық жалы сүзулі, үстеріне бала мінгізген үкілі тұмарлы аттар оқшау байланды. Алыс жақыннан келген қалың топтардың бәрі-бәрі де әзірше осылай бәйгелерін жұтындырып, көлбек қақтырып келіп жатыр. Алғашқы топ келісімен өзге қонақтар да іркілген жоқ. Көз байланғанша 10 үйдің алтауы толып қалды. Әзірге жетісудың алыс руының бәрі аталып жатыр. Енді ымырт шабылар кезде қазбалаға төгіліп жатқан топтардың киім үлгілерін болжау қиын. Қай рулар екендері мәлім емес. Тек қана кейбірінің қылаң аттысы көп, кейбірінің баран аттылары көп, үлкен шоғыр боп көрінеді. Сам жаққа қарай бұрылса, күміс ер тұрман жарқылдайды. Өлкедегі қалың нөпірді көргелі жаңада мінілген үйірсек аттар кісінейді. Абай үйлеріне келушілер саябырлап, аз ғана толасып болды. Ендігі кісілер ертең келер десіп, абайлар алдыңғы үйлерге қымыз тарата бастаған. Осы уақытта Ербол абайға келіп, тағы бір қалың топ келді деп ақырын хабар берді. Бұл жиын Найманның тобықтыға жақын отыратын руы Сыбан екен. Арғы шеті Аягөз, Қоңырау шәулі, Ақ шәулі, бергі жағы осы Шыңғыстың сілемінде болды. Тобықтымен сырмінез, бірақ бәсекесі де көп тайталас ру. Абай жылдан басып тұсқа шығып, бар жігіттерін топтап тұрып, тағы да жақсы қарсы алды. Жері жақын болғандықтан өзге жетісу елінің бәрінен Сыбандар мол екен. Абайға тиген қонақтың арты осылар. Бос тұрған 3-4 үйлерге соларды түсіріп, Абай барлық қонақтарын жайғастырды да, енді тамам жігіттермен өзі қоса сарпырып жүріп сыйлауға кірісті. Әуелі қымыз, содан соң шай, содан әрі атпен тартқызған табақ-табақ ет, алыс жолдан шалдығып келген, қарны ашып келген қонақтарды тыңайтып күйлендіріп жатты. Ет желінгеннен кейін шаршап келген қонақтардың алды жата бастады. Бүгінгі жүріске мұқалмаған Сыбандар екен. Олардың үйлеріне еттен соң тағы да қымыз сапырылып еді. Кеш бойы көбінесе нағашы жағының үйлеріне айналып жүрген Абай Сыбан қонақтарға енді оралып келді. Сыбан жиынының бұл келістіге үлкені Қадырбай екен. Ол ақын Қадырбай. Жас күнде әйгілі садақ ақынмен айтысып, бала ақын деп ат аталып, сол садақты өлең сөзде мүдірткен осы Қадырбай болатын. Оның көбелеңді Абай қанық. Бір қатарын жатқа біледі. Өз қонағының ішінде Қадырбай болғанына Абай тәнірза болды. Қадырбай болса, бағана түсер жерден ақ бұларға арналған үй Құнанбай үйлері екенін білгенді. Арсы тобықты, берсі Ырғызбай, ішінің қатын баласына дейін білетін Сыбанның бірнеше сөзі бар кісілері тек отырған жоқ. Бағана кештен бері тысқа шығып, қастарындағы күтуші Ерболдармен сөйлесіп, осы 10 үйдің жай жапсарын күтуші иелерін де Қадырбайларға мәлім еткен. Қадырбай өзде келгеннен бергі сарығымыздан, дастырхан мен ыдыс аяқтан, шай үстіндегі тәтті дәмдінің молдығынан әр жайды топшылап отырған. Әсіресе түрілген жас қазының қатарында жүрген үйткен қойдың етінен, мынау үйдің сыйын өзге үйлердің сыйынан басқаша деп бағалаған. Ас атаулының бәрінде болатын жалпы құрғақ сыйдан бөлек жатыр. Енді осы сыйды басқарып жүрген Құнанбайдың бір жас баласы деген соң, Қадырбай сол бала өз қастарына келгенде ілтифат жасады. Абайға «Бері кел, отырып алам» деп шақырып ап, өз қолынан қымыз ұсынды. Қызғылт қоңыр сақалы бар, келбетті, ақсары Қадырбай Абайға аса бір келісті кісі көрінді. Бұл қонақ Абайдан әке шешелерінің саушылығын сұрастырды. Көрсетіп жатқан сый құрметіне алғыс айтты. Абай өздігімен сөйлемей, тек қана Қадырбайдың сұраған сөздеріне жауап беріп отырды. Жауапты қысқа болса да, байыпты орнықты қып айтады. Жас жігіттің бұл тұлғасын Қадырбай ұнатты білем. Тағы да сөйлеткісі кеп, осы барлас ақын маған бір әңгім айтып еді. Қонекеңнің оқудан қайтқан бір жас баласы бар екен, өзі өлең құмар екен, ұлжаннан туған, зеренің қолындағы баласы десе керек, сол әлде сенбісің деді. Абай ұялыңқырап күлді де. Барлас ақынның өздің үйге кеп азырақ қонақ боп кеткені бар еді деп Қадырбайдың жүзіне тура қарады. Қадырбай күлімсіреп қойып, «Балам, ендеше сен көңіліңе алма. Әкеңмен мен құрдаспын. Сондықтан еркін сөйлей берем. Айтпағым өлең дегенді аса бір сүймейтін кісі сенің әкең еді. Сен не ғып өлең сүйгіш боп жүрсің? Осының жөнін айтшы» деді. Үй іші Қадырбайдың қалжыңына күле бастады. Абай өз үй иесі болғандықтан сыпайылық жасап аз сөйлермін деген. Бірақ мына Сыбандар шетелдің адамдары сияқты емес. Тобықтының өз ауылдарының адамындай кең отыр. Жауап айтқысы да келеді. Айтар сөзі де даяр сияқты. Тек қонаққа кеп отырған үлкен кісімен жауаптасса әдепсіздік болар ма екен деп екі ойлы болды.
Өзі байқамастан тамсанып, басын шайқап еді, Қадырбай шалып қалған екен. Кәне, бірдеме айтқалы отырсың ғой, ұялма, айт деді. Ендеше Қадыке, әкесі құрдастың баласы құрдас дейді ғой. Оған айтсам, ғафу етіңіз. Бірақ аса бір көңілі керең кісі болмаса, өлеңді сүймейтін жан бола ма? Менің әкемнің де сүйетін өлеңі болар. Жалғыз-ақ сіздің есіңізде қалғаны, әлгі бір шұбарым марғым ағым кер маралым өз заңына бол кендік жандар алым деген өлеңді жақтырмай сынап сөйлеген сөзі болмаса деді де ақырын күліп қойды. Үйдің іші тегіс елең етіп Абай жауабын баққан Қадырбай қатты қарқылдап күліп жіберді. Япырай, мына баланың өзіме соғуын қарай көр. Сен бұл әңгімені естіген екенсің ау, деп үй ішіне жағалай қарады. Мынаның айтып отырғанын көрдіңдер ме? Бұл менің сол Табайға айтқан өлеңімді нұсқап отыр. Қонекең соны естігенде маған несіне жалына бергенсің деп сын айтып еді. Балам, сен дауыңды тауып айттың деп тағы күлді. Абай осыдан әрі үндеген жоқ. Тегінде соңғы кезде барлық үлкендерге талас сөзде соқтығыңқырап сөйлегенді қатты ұнатушы еді. Өзі қоймай сөйлеткен соң Қадырбайға айтқанына да өкінген жоқ. Қайта мұндайдағы қатқыл көңілі бір ырзалық тапқандай болды. Бұл үйдегі қонақтар ұзақ отырып кеш жатты. Орындарын жайластырып, тегіс жатқызып болып, түңліктерін жапқызып, абайлар ас ошағына қарай қайтқанда жаздың қысқа таңы сарғайып атып келеді екен. Қазбаланың түстік жағындағы үлкен қоңыр биіктер бозғыл тартыпты. Жұлдызы сиреген көкшіл аспанда тезектің қара шоқысы айқындап көрінеді. Таң келетіні бұл атраптың қатпарларына, ұйқысы қалың көлеңкелі сай-сай саласына елдің алдымен сол мәлімдеп тұрған тәрізді. Абай, Ербол, ызғыттылар ас үйлерге жақындай беріп, өзара күңкілдесіп, қазір таң атады. Бүгін ұйқы бола қоймас. Ұйқыны қояйық. Отын су ерте қамдалсын. Қамыз кешікпесін. Бар үйдің де сабалары сарқылып қалды. Ұйқыны қойып тез қамылайық десіп, келесі күннің қамына жұмылды. Келер күн ең ауыр күннің өзі болды. Астың дәл үлкен күні осы. Абайға тиісті қонақтар бұл күні түске шейін кешегі үйлерінен қозғалған жоқ. Таңертеңнен бері шай, қымыз бен сыйлап келіп, дәл түске тақай бергенде барлық 10 үйге ет тартты. Абайдың бұл жолы жасаған тәртібі қонақтарды да, көлденең елді де ас иелерін де қатты сүйсіндірді. Табақ тартуға өңшең жорға аттарды сайлапты. Барлық ат күміс үйір тоқыммен ерттелген. Күтуші жігіттер бастарына тегіс жібек орамал байлапты. Ас ошағы мен екі арада бұлар қос табақтан алып қатар ызғытып жөнелгенде өлке бойы жайнап кеткендей болады. Нағашыларға арналған күтімнің қапысы жоқ, оқшау сый болды. Астың күндізгі етін осы үйлер түгел жеп болған кезде, Байсал бір үлкен ақ боз атқа мініп, қасына 40-50 тоқ бертіп, қолына үлкен биік ағашқа орнатқан қарақшына алып, атой беріп шықты. Қонақтар атқа мінсін, әзірленсін деген белгі. Енді бәйге, күрес, ат үсті, сауық басталмақ. Астың қалың думан, қызу ордасы қайнады. Әңгіме, дүкен, қарақша айналасында болады. Байсалдың хабарын құлақтана салысымен барлық жұрт аттарына ұмтылды. Жал ойырығы сүзілген бәйгелер де кекше басып, ойқастап шықты. Аз уақытта қалың ел ат үстінде әзір болды. Жиынын Абай тегіс болжай алмады. Ол атқан мінбеген, мінбекше де емес. Өйткені мұның сұбағасына тиген қонақтар алыс елдің адамдары болғандықтан бүгін тарамайды. Ендеше кешкі сыйына тағы әзірленіп тұру керек. Сол себепті Абай мен ызғұттылар өз шаруасының қарбаласында жүр. Маңдағы жігіттер де тапжылмай қастарында қалған. Абай ешқайсысын босатқан жоқ. Тек жалғыз Ербол ғана көптің қызуына елігіп шыдай алмай, «Тым құрса, сендерге хабаршы болайыншы, не болып жатқанын айтып келемін» деп тұра жөнеліп, шапқытап кетеді. Тез оралып келіп тың хабарлар айтады. Кешеден бері жиылған жұрттың сан мөлшерін білген кісі жоқ еді. Ербол талай мың бар екен деп келді. Абайдың қонақтары аттарына мініп, белгі күтіп тұрғанда Байсал ұран салып қарақшысын аспандата көтеріп, тезектің қара шоқысына қарай шапты. Соның әр жағы кең жазық. Істің бәрі сонда болмақ. Қарақшы жөнелісімен соның бетін бағып тұрған барлық топ-топ аттылар да дүркірей шауып қаптай жөнелді. Абайлар енді көрді. Көлденең өтіп селдей ағып жатқан халықтың саны ұшан теңіз екен. Бұл кезде ас үйлерден ұлжан, айғыздар да шығып, барлық күтуші қызметші атаулының баршасы тамашылап қарап қалысты. Жер қайыстырып, ағыла жүйткеген жұрттың бір шеті осы ас үйлердің жаны болса, анау шеті көз үшінді. Сол екі арада қара нөпір құмырсқадай қайнап кетті. Талай уақыт арылмай, көшкен бұлттай жөңкіліп жатты.
Ал селдердің қонақтары бір сәрі болса, тобықтының өзінен де ат жалын тартып мінген еркектің бір де біреу қалмағандай. Бір уақыт Ербол шабатын аттың санын айтып келді. Жиынын байдалы санатқанда 150 ат бопты. Соның ішінен 10 атқа бәйге аталыпты. Бәйгенің бәрі де 9-9-дан. Алдыңғы бәйге түйе бастатқан 9, екінші жамбы бастатқан 9, ол жамбы кешегі ұлжан әкелген күміс еді. Содан арғы 9-дар да түгел саналыпты. Үлкен астың күресі де үлкен, балуандар бәйгесі де сондай ол 9-9-дан. Абай осы хабарларды естіп болып, өз істеріне қайта кірісті. Бүгін түсте шешелері Абайды шақырып алып мәлім етіп еді. Қонақтар ертең түстеніп аттанатын болса, ет аздық етеді. Ұялып қалмас үшін қазірден қам ету керек. Абайдың ас қызығына бармай қалған сол болатын. Ол ұзғытты мен Мырзаханды Ботақандағы Құдайбердіге шаптырды. Бөгілмей тез ғана қысырдың бес тайын ұстатып жіберсін деп тапсырды. Сол сойысты күтті. Және арттағы ауылдар ас бітті екен деп салақсып қалып, ертеңгі қымыздан құртастамасын. Өзге жұрттың дені кешке тараса, Абай қонақтары қайтпайды, соны білдіріп қадағалау керек. Үздіксіз қиындық отын су жағында, оның қамында Абай мойынды. Сөйтіп астың ұлы дақпырты болмаса, қиын бенеті болмаса, басқа ешбір қызын көрмеген Абай осы күнді және келер түнді түп-түгел тынымсыз қарекетпен өткізді. Қонақтар кешке жақын қайта қайтып келгенде шаңытып шөлдеп түтігіп келді. Алдарынан дәл кешегідей сыпайы, қонағуар, жылпыс жігіттер қылаң ұрып қарсы алды. Әуелі салқын сары қымыз бен азнаулақ шөлдерін бастырып ап, соның артынан шай тартты. Алғы 2-3 жігіт көтерген екі ендерінен босана түсіп, тыныс алған сабадай-сабадай сар самауырлар кірді. Кірді де бар қонақтың күйін келістіріп көңілін тапты. Бұл 10 үйдің бүгінгі бейіл құрметі кешексен асып түспесе кем болған жоқ. Өзге көп үйлердің қонақтары күн батарда аттанып кеткендіктен байдалы, байсал, сүйіндіктер де осында келген. Оларды Ұлжан мен Абай кеш бата әдейілеп шақыртып алып, нағашы қонақтардың тобының ішінде болсын, бірге отырып өздері де қонақ болсын деген. Осы кеште Абай істеген сый құрметке, жақсы ретке олардың өздерінің де көздері әбден жеткен. Абай бұл түнде ұйықтамады. Осымен ұйқысыз ауыр түннің үшіншісі өтті. Келесі күні түскі асты ерте астырып, қонақтарға ерте бергізген. Тәл осы астың дастарханы жиыларда найманнан келген кәрі нағашы Абайды шақыртып алып, белденіп бата беріп үлкен алғыс айтты. Дәл сол үшінші күннің түс кезінде Абайдың пішініне көздер түскен Ұлжан, Ызғұтты, Ерболдар жас жігітті қатты мүсіркеді. Абайдың жүзі қан сөлден айырылып науқастан тұрғандай, екі көзі қандалап, кіртиіп, жақтары солып біртүрлі жүдеп үрпиіп қапты. Рас, Ызғұтты мен Ербол да сондай алжалжа болған екен. Үшеулері бір-бірінің ажарларынан айтысып күлісіп алды. Ербол тура кешегі ыстықта бәйгеге шауып жолшыбай болдырып қап, түнде тағы таң асып шыққан қарашаның көк шоқайындай боппыз, не керек деді. Ендігі бар арман бір ұйқы. Тек осы тұрған жерге құлай кеткендей боп тұрмын деп Абай бір жолата титықтағанын айтып қалды. Сол уақытта бұларды байдалы келіп бөжей үйіне шақырды. Астың әлі аяқтамаған арты бар. Онысы бөжейдің тұлдаған аттарын сою, үй ішінде былтырдан жиылған септі тарқату, қаралы теңді бұсу. Бұл істен жақын ағайын шет қала алмайды. Бастығы нағашылар боп, барлық тобықтының қалың жұрты енді соған беттеді. Байдалылар бөжей үйінің жанына келгенде үй ішіндегі былтырдан бергі қаралы әйелдер тысқа шықты. Содан соң байдалы белдеудегі қараны суырып алып, байсалға берді. Ол ырымын істеп, қараны жерге сұлатты да табанмен басып, сындырып тастады. Ас өтті. Қаралы жыл толды. Енді азалы күндер бітті дегеннің белгісі. Байдалының тапсыруымен Сүйіндік қалың елді бастап, ақ үйге кірді де қаралы теңдерді бұзды. Бұда жаңағыдай белгі. Осы уақытта бөжейдің әйелі мен екі қызы оң жаққа теріс қарап отырып ап, дауыс айтты. Үй ішіндегі барлық жиын үндемей жыласты. Бөжейдің аруағына арналған соңғы дауыс, соңғы көз жас осы. Енді ең соңғы құран оқылып болған соң, жиын тегіс тұсқа шығып тұрғанда, толдаған екі ат келді. Қатты семірген күрең мен қара көк асаусып кетіпті. Екеуінде бөжейдің туысқандары жыласып тұрып жықты да, байдалының өзіне бауыздатты. Жаңағы қараны жыққан байсал, септі бұзған Сүйіндік, енді мынау толатты бауыздаған байдалы үшеуі де кейін жол алды. Бұлар осы қауымның әрі үлкені, әрі бөжейдің үзеңгі жолдастары. Сондықтан ас артынан болатын ырымның үшеуін сол үш кісіге орындатудың айрықша мәні бар. Бұл аттың етін жемей кетуге тағы болмайды. Қалғы-шұлғы отырып сол еттің піскеніне Абай зорға жеткен. Ендігі кезінде бөжей үйінен ет жеп болып, енді үлкендермен қоштасып жүруге рұқсат тілеп еді.
Сол уақытта Байсал Абайды қасына шақырып алып маңдайынан ескетті. Балам, мен осы шаққа шейін сенімен тіл қатысып, жылы шырап көрсеткен жоғым. Бірақ барлық көрген сезгенім есімде. Ана бір жыл Қарқаралыда сенің ажарыңды ұнатып, мейірі түсіп кетіп, бөшкең бата бербеді ау. Сондағы сөз есіңде болар. Сенен үлкен дәме ғып бата берген еді. Мен онда жақтырмап ем. Ағайынға әділет ойлап айтқан жақсы лебізіңді естіп жүр. Бүгін мынау күндерде бөжікеңе адал іні боп бетіңді аштың. Жақсағаның зор дәмесін әмсі өстіп ақтағайсың. Ақтарсың деп білем. Ақтарақсың шарағым. Тек өмір деген ит жаңсақ бастырмас екен. Өрісің алда, бетің дұрыс, дәл осы бетіңнен жарылғасын деп бата берді. Байдалы Сүйіндік құлыншақ та жақсы белмен қостап бірге бата қылысты. Абай еш нәрсе айтпады. Тек қана үлкендерге еріп бата қылып, рахмет, батаңызға рахмет дегеніңіз келсін Байсалаға деді. Остан соң үй ішімен қоштасты да Ерболды ертіп атқа мінді. Бұл уақытта Ұлжан да арбасына мініп жүріп кеткен екен. Абай мен Ербол желе жортып ат жүрісіне зорға шыдап отырып Ботақанға жетті. Ұлжан бұлардан бұрын келіп қонақ үйді оңғашалап, сонда екеуіне де қалаң төсек салғызып қойған екен. Абай келіп үлкен үйге кірген жерде әжесімен амандаса сала Ұлжанға қарап: «Ұйқы, ұйқы, абжалғыз ғана ұйқы» деп төрдің алдына жантая кетті. Өмір бойында Абайдың ең алғаш рет ұйқысыз түндер өткізіп, қабағы қатып қажыған жолы осы еді. Қазір шешесінің үйіне кірісімен дәл ерке баланың үйіне келді. Ұлжан Абай мен Ерболға бір-бір кесе қымыз ішкізді де, өзі ертіп барып қонақ үйге жатқызып, үстерін жауып салды. Осы кезде жастыққа бас қойған екі жігіт осыдан осылай ұйықтап жарысқандай боп сілтесті. Келесі күн түсте бір оянып, қымыз ішіп алып, кешкешен қайта ұйықтады. Ымырт жабыла және бір оянып алып, тағы қалғып отырысып, елден бұрын тағы ұйқыға кетті. Екінші күннің сәскесінде ғана барып, бұл екеуі ел қатарына кіріп, анық сергіп тұрды. Екі түн бір күн ұйықтаған Абай осы қалың ұйқының уағында өзінің қандайлық абыройлы, атақты, жақсы жігіт атымен оянғанын білген жоқ еді.